Assalamu alaikum. Bu Berekeli Şanırak bağdalaması. Bugün bizden tüsürlüm top Оңтүстік Қазақстан облысы Кентау қаласына табан тіреді. Әр жанұя әр түрлі жағдаймен берекелі. Түймегіл анамыздың шаңырағы мүлдем ерекше. Ата-анасынан айырылған балдарды панасына алып, анасына айналған 10 балалы батыр ана. Бір таңғаларлығы әр баласы әр түрлі ұлттың өкілі. Арнамызға уақыттарыңыз ағайын, бізбен бірге болыңыздар. Бір ғана тамшымен теңіздің дәмін білуге болады. Кентау өңірі мейірімді жандарға толы мекен. 20 жылдың ішінде 10 баланы бауырына басып, жеке табысымен өсіп өндірген Түймекүл ана жайлы мәлімет жеткенде таңдай қақтық. Бүгінгі заман батырының алақанын алып, әңгімесін тыңдауға асығып жеттік. Міне, ашық аспан, таза ауа, осындай бір керемет шақта біз Түймекүл анамыздың үйіне келіп жеттік. Арнамыздан алыстамай отырыңыздар. Ассаламу алейкум. Алейкум. Дәу жігіт болыңыз. Ассаламу алейкум. Түрлі күздерге. Апа, міне шаңырағыңызға келіп, әйтеуір дәм тұз насып болып отыр ғой, Аллаға шүкір дейміз. Түйенің жүгін арқалаған деген сөз бар ғой қазақта. Сол нардың есіміңіз жаңағы Түймекүл болса да, нардың жүгін арқалап осындай бір балаларды панаға алыпсыз, Алла разы болсын. Осында бір батырлық жолға баруға не түрткі болды, не себеп болды? Біз өзіміз 14 ағайындымыз. Әкеміз ерте қайтыс болып кетті де, соның бесеуін аяқтандырдым. Сөйтіп жүргенде 33-ке келіппін. 33-ке келгеннен кейін енді тағдыр шығар, тұрмыс құрмадық. Сосын кейін әйтеуір бір тапқан табысымды, тапқан өзімнің маңдайымды тердеп жұмысымды, еңбегімді өзіме бұйырған жемісімді жегеннен кейін осы жемісімнің артына еге болып осы ұрпақ тәрбиелейін, бір жақсы тірлік қалдырайын деп осы балдарды асырадым. Ол 1997 жылы ойыма келіп, 97 жылы алғаш баламды бауырыма бастым. Содан міне осы уақытқа дейін балдарымыздың басы 10 болды. Алды, төлдің алды осы қызым. Есімі Гүлнұр. Одан кейінгі қызым аты Жасмин. 2005 жылғы. Одан кейінгі қызым Диана. 2011. Одан кейінгі қызым Аделина. 2006. Мына менің әрі осы ыстық суыма көніп, осы бала шағамның алғалы жәрдем беріп сыйласып жүрген жолдас қызымыз есімі Ырыскүл. Осы қаланың тұрғыны. Одан кейінгі ұлым Ерасыл. 2004 жылғы орыс ұлтынан. Одан кейінгі ұлым Нұрболат. 2007 жылғы. Одан кейінгі кішкентай ен сүттаусар деп отырмыз ғой, одан кейін болса ойымызда бар енді, ары қарай әйтеуір бауыр бассақ па деген, әлі асырасақ па деген мынау күш қуат бар кезде. Ең кішкентайым 2016, қазір 10 айлық. Мына кісі осы балдардың басынан аяғына дейін өзі отбасымыздың мүшесі, бәрі құдашам. Есімі Дариға, осы бала шағаны жетілдіріп, осыған тәрбиесіне де, жаңағы тамағына да жәрдем беретін осы екі жолдас қызым. Бәрекелді. Енді бала шағаға не тәрбие беріп жатырсыз, қандай жеміс көріп жатырсыз қазір? Аллаға шүкір, осы жемісім алдау деймін. Бала шағамның 96 жылғы қызым бітірді. Одан кейінгі балам 96 Шымкентте оқып жатыр. Одан кейінгілерім де оқып жатыр. Міне сол жемісімнің алды деп ойлаймын. Қазір білімсіз өмірдің сүруі де қиын ғой. Білімді жағынан әзір арғай іске жараған жоқ. Бірақ үй тұрмысына жаңағы осылардың маған жәрдемімен осы барлық тірлікті осылардың көмегімен бұлар әрі еңбекке үйреніп жатыр,
әрі өздері істегені маған жақсы, үйренгендері өздеріне жақсы. Қазір бала шағам бәрі маған көмекші. Қазіргі таңда мына үлкен қызым, үлкен қыздарым тамақ жағынан барлық тамақты осылар жасайды. Мына ұл балдарға келетін болсақ, ұл балдардың өзінің тауығы бар, тауығына жемін шашады. Тал отырғызады, талдың астын қопсытып, осылар әктейді. Лақтары бар орыс ешкіміз. Қойларымыз бар, соларды қырқады. Қояндары бар, қояндарына жем салады. Осылар енді бәріне қарап, еңбекті шет жағасын істеп, еңбек етіп атқан осылар, көмекшім. Өзіңіз қандай мамандық жұмыс істейсіз бе жалпы? Жалпы біз бір тоқырау заман болды ғой, 90-91. Сол заманда өзім сатушы болып істедім соға дейін торговляда. Содан қазір сол саудамен айналысып келе жатырмыз. Саудамен Түркістанда шағын кәсібіміз бар. Яғни осы 10 баланы оқытып-шоқытуға түгел әйтеуір жетеді ғой енді. Әр бала өз несібесімен. Бірінші Алладан, одан кейін деніміз сау болсын. Енді жабылып, көтерген жүк жеңілді, жаман емес. Құдайға шүкір. Жалпы болашақта армандарыңыз қандай бір? Осы балам осында өліп кетсе. Ой, ондай арман деген жетеді ғой. Не деген арман? Аман есен балашағам алды жұмыс деп, ел қатарлы, әйтеуір қанаттары қатайып, елдің азаматы болып қызмет етсе, соның өзі бір қуанышпен өз өздерін асырап, биіктен көрсете білсе, соның өзі арман қоймаған. Жаманшылығын көрсетпесін осыларды. Мысалы, қай балаңыз, қай қызыңыз неге құмар қазір? Мына үлкен қызым осы тамақ жағына құмар еді, сол поварлықты оқыды. Сол өзі кәсібі сол болды дағы, сол оқуымен, сол несімен, еңбегімен өзін белгілі болады екен. Үлкен балам қолынан бәрі келеді, 96 жылғы балам. Ол да сондай, бірақ инженерлік оқып жатыр қазір. Одан кейінгі қызым дәрігерлікке түсті, дәрігер болам. Кәдімгі әрекетінен, сөздерінен білініп тұрады ғой. Сөзінен білінеді. Оның үстіне мен көбірек ауырдым былтыр алдыңыз жылдар, 2 жылдай. Соны енді мен жазбақшы едім оқып бітіріп. Құда қаласа. Енді кішкентайынан белгілі болады. Негізі мына балам Нұрболатым өзі білімге жақындау. Техникада жақындау. Өзі білінеді ғой балдардың өзі. Тірлігінен, ой санасынан, әрекеттерінен. Бір мемлекеттен болмаса бір туыстарыңыздан бір көмек болды ма осыған? Жоқ, менде көмек болғанда емес, мен барғанда емес ешкім алдына. Енді өзім ұстанымда сондай дегенменде өзіме қазір жетіп тұрғаннан кейін қол жайып ешкімге барғымда келмейді. Аллаға шүкір қазір жетіп жатыр ғой. Кейде бір марапат ұсынған кез болды ма? Ол кезде Бейбіт Бәкірұлы былтыр шапағат медалымен марапаттады. Сол менің осы балдарымды баққанымды сол кезде білді ел. Негізі жария болғанда да өзім ұната бермеймін. Мынау жан жақ көршілеріңіз ше? Көршілерім жақсы. Жоқ, жақсы. Бөлек демейді. Мектепте де жақсы қарсы алады, жақсы көмек береді оны. Бірақ сол кездегі жаңағы 96 жылдар деп жазсыз, сол кездегі ойлаған армандарыңыз, мақсаттарыңыз түгел орындалып келе жатыр ма өз орнымен? Аллаға шүкір орындалып келе жатыр. Түймекүл апай, енді өрісіңіз кеңейсін, жемісіңіз көбейсін, жеңісіңіз көбейсін, Құдай қаласа, әйтеуір бала шағаның жақсылығына келуге жазсын бізге. Жаңа енді өзіңіз айтып отырған қиындықта, қуанышта қасымда бірге болған осы Рыскүл досым деп жатырсыз ғой, Рыскүл әпке. Өзіңізден де бір ауыз сұрайық енді. Жалпы сырт көзбен қараған кезде біздің Түймекүл апамыз қаншалықты қиналды, немесе қандай бір ауыртпалықты сезінді, доссыз ғой енді, қасыңызда жүрдіңіз. Сол жайлы кішкене әңгімелеп беріңізші бізге. Бұл Түймекүл
Жолдас кызым, уже 15 жылдай болду араласып атканыма. Осы балдарды алгалы бери касындамын. Осы кишкентайын осы мына алгалы бери ден саулыгы болмады бул кыз, бул баламыздын. Канча больницада жаттык бирге алып. Энди мен казыр уже каз әжептер, мен 10 айлык боп бала болуп атыр. Мына балам менки Нурболат, бул мен өзүм балам. Бул баламды мен кишкентайынан өзүм карадым. Мама дейди мені. Бәрін өз еңбегімен осы балдарды ер жеткізіп, асырап отыр. Мына үлкен қызын ұзатты. Үлкендерін уже үлкен оқу орында жұмыс істеп атыр. Бұл қызды мен батыр қыз деп атауға айта аламын. Толығынан. Мейірімді, тәрбиелі. Мына бала шағаның бір-бірімен бауырмалдылығы қалай? Иә, бауырмал барлығы ағалы, апалы, сыңлы, қарындасты болып бір-біріне бауыр басқан. Бұл семьяда мысалы кәріс қызым да бар міне, орыс балам да бар, күрт қызымыз да бар. Айтып отырмын, ассамблея деп атасақ та болады бұл семьяны, кішігірім. Енді біздің Түймекүл әпкеміздің бір адам қызығатын, немесе қызғана қарайтын бір қасиеттерін айтыңызшы. Бұл жолдас қызымда қалайсың, он саусақтай бәр іс өз қолынан келеді. Бәр жағынан. Бұның жүрегінде қалай айтсам екен, мына балаға деген шапағаты, балдарға деген көрсететін білімі, үйрететін іс-әрекеттері өте үлкен. Барлығы өзі машинада айдай береді, мына балдарына да үйрет, қызы да айдайды. Айтып отырмын ғой, бәр жағынан орынды. Осы тамды мына осы үш жолдас қызымыз өзіміз осы планды істеп, бұлар алдында мына қалада домда тұрды. Кейіннен уже мына бұл үйде тұрып атқанымызға уже тұрып атқандарына 10 жыл болды. Иә, өз қолымызбен мына бала шағамен күліп ойнап мына огородта талдарды егіп, барлығын өзіміз осы бір семьядай. Мен өзімде шаңырақты сонда үшеуіңіз соқтыңыздар? Иә, үшеуіміз. Бала шаға, менің бала шағам, мен өзім бала шағам бесеу. Немерем алтау, үлкейіп кеткен барлығы. Осы мен бала шағам, осы бала шағаларын осы үйді өзіміз тұрғыздым дегенге мен 100% айта аламын. Иә. Айтып отырмын ғой. Барлығы мамалары десе өліп қалады. Мамасында денсаулығы енді сәл-сәл ауырып қалған кезінде мама деп мамалап, қасынан шықпай, аяғын қолын ұқалап, дәрілерін алып жүгіріп, сүйтіп жүгіреміз. Енді шаңырақ болған соң бәрібір ердің орны бөлек, әйелдің орны бөлек қой енді. Сол ердің тірлігін жасауға келген кезде қайтесіздер мысалы? Ердің тірлігін жасауға келген кезде мына жаңа Түймекүл жолдас қызым бәрін өз қолымен біледі. Төбе крышаны да өзі жабады, сантехник жағында, электрик жағында, мына декорды, мына осы үйдегі мына декорлардың бәрін өзі істейді. Сосын жан Нұрғанатымыз үлкен баласы, мамасы не істеген бәрін ұғып алады да, өзі айтып отырмын ғой, барлығын бала шағасымен абылай сырт жақтан кеп бір жігіттер кеп, бір еркектер кеп, ешкім көмектеспеген. Соны айтамын ғой мен мынау Түймекүл барлығын өзі жасайды, өзі біледі, сваркын де өзі жасайды. Мысалы, мынау жаңағы мынау мал жақтағы қояндар тұрған жақтың бәрін сваркын өзі жасайды. Соған мен айтамын ғой, көзің қызарып кетті, ауырып қалдың, сәл болса да мына айтып отырмын. Сырт жақтан кеп бір ауыз айтайық, келіп көмектесін, жоқ, өзім бала шағам жетеді деп, соған мен айтып отырмын ғой, батыр қыз. Яғни қиындық деген сөздің бұл кісіге қатысы жоқ. Қатысы жоқ, иә. Қиындық дегенде қашпайды, өзі бәрін өзі жасайды ғой. Енді мына жүрек шіркін сайрап тұр дегендей, досыңыз үшін дауысыңыз қаттырақ шығып, шын жанашырлығыңыз енді көрініп тұр. Жаңа бір сөзінде айтты ғой, жанашырмыз осы кісі деп. Достықтарыңыз ұзағынан болсын әйтеуір. Түймекүл әпкемізді ешқашан жалғыз қалдырмай, жанында демеу болатыныңызға сенеміз. Енді жаңа үлкен қызым дедіңіз ғой, бұл кісіні. Өздерің аналарың жайлы айтыңдаршы сендерде. Не дей аласыңдар? Анам жайлы айтатын болсам, әлемдегі ең мейірімді қамқоршы біздің жанашырымыз осы анамыз. Бізді бағып, қағып, үстіп, мәпелеп өсіріп атыр. Ешкімнен кем қылмасын, ешкімнен кем қылмайым, ешкімнен таршылық көрмесін деп өсіріп атыр бізді. Бәр жағдайымызды жасап, жегеніміз алдында, жемегеніміз артымызда қылып отыр, Құдайға шүкір.
Anamızda mahtan tutamız. Özünün anağından üyrengen kasiyetlerinde etsin mesela? Kırıklarım olsun. Özüm anamdan üyrengenim batıldıqtı, şınşıldıqtı, adallıqtı, merimdilikti üyretti bizge anamız. Kolundan kazdı, kandayız? Kolundan kazır man povar жағы, аспаз жағынан. Барлық кез келген тамақты? Иә, кез келген. Салатты? Салатты, пирог, самса сондай тағамдарды әзірлеймін. Сен не армандайсың енді болашақта? Болашақта осы мамандығымның жемісін көріп, Құдай қаласа анама жемісін көрсетсем деп армандаймын. Бәрекелді. Өздерің бір аналарыңа бір арнаған тақпақ тілектерің бар ма? Сондай. Бар, мен Жасмин сіңілім мамама арнап өлең шығарған. Өзі шығарған. Ой, бәрекелді. Қандай кезде шығарып жүрсің? Мен бір кішкентай ханшайым деген жарысқа қатыстым. Содан маған мамам көмекші болды, қамқоршы болды. Мен қандай жағдай болмасын, маған мені қорғап, маған тілекші болып жүрді. Мен сол кішкентай ханшайым байқауынан бас жүлде алған кезде өз мамама қатты риза болып, сол өлеңді жаздым. Оқып бере аласың ғой? Ана деген алтыннан да қымбат жан, ана деген асыл сөзден жаралған. Бір өзіңе сеніп мәңгі кетермін, мақтанышың болып мәңгі өтермін. Мақтанамын түймекілдей анама, мәпелеген аялаған әр таңда. Ана деген атқа ғана лайық жан, менің анам, оның аты түймекіл. Өмірде тек қиындықпен күрескен, көргенін тек ішіне түйіп келген. Балаларым деп бәрінде құрбан еткен, менің анам батыл қызы. Қазақтың. Ой, бәрекелді. Бәрекелді, мынау біздің келген мақсатымызды да, мынау үйдің берекесінде бар ерлігіңізді, еңбегіңізді бір өлеңге сыйдырып жіберген Жасминға риза болып отырмыз. Иә. Гүлнар тағы, қайсыңда қандай өнер бар? Мен Нұрболат інімде бар. Өлең де, тақпақ та бәрін айтады. Және осы Алматы облысына барып, арифметика жарысына қатысып, бас жүлде алып келді. Қандай арифметика ол? Математика, логика жағынан. Тексер көрсеңіздер де болады. Кәдімгі қанша қоссақ та бәрін қоса береді ғой, сандарды. Нұрболат, солай ма? Иә. Қоса аласың ба? Екеуміз бір есеп шығарып көрейік, иә? 12 қосу 15 қосу 20 қосу 13. Тең? 60. Ой, бәрекелді. Әдем. Қолымнан тірлік келмейді деген адамның сөзіне таң қаламын. Ол жалқаудың әңгімесі дейді Түймекүл апа. Расында бұл кісінің сөзінен ісі көп. Өзі жүргізетін көлікті өз қолымен жөндейді. Ағаш аралап отын дайындайды. Үйінің ішіндегі жиһаздар да, сыртындағы дүниелер де қос қолымен жасалған. Іскерлігінен бөлек ол қызын еңбекке баулыған озық тәрбиеші. 70 өнерді жанына серік еткен кісі екен. Еңбектеген баладан ес түзеген үлкеніне дейін білімге, еңбекке етені жақын. Себебі әр тірлігін ол қызына көрсетіп жасайды. Жанарынан ананың мейірімі де, әкенің қабағы да табылады. Аллаға тәуекел етіп, үлкен отбасыға айналған шаңырағын әлі де кеңейтуге ниетті. Осы еңбегімен дәрежесін атақ пен абыройға қимайды. Жария етуді де жаны сүймейді екен. Әр балам менің демеушім, қорғаным дейді анамыз. Кез келген ердің қолынан келмейтін, қолынан келсе де екінің бірі жасамайтын тірліктерді Түймекүл анамыз түйір құрлы көрмейді. Елуге келсе де еңсесін түсіп, еңбек қорлықты сүйген осындай анамызға разы болыстық. Керемет бастырманы да, керемет баспаны да Түймекүл анамыз өз қолымен тұрғызған. Балаға тәрбиені айтып қана қоймай, көрсету керек деген ұстанымдағы Түймекүл анамыз ұл қызын өз дегенімен өсірген ұстаз, темірді өз дегеніне көндірген ұста.
Нәзік жанды болса да ауыр еңбектің бәрін көрген батыр аналарымызға ұзақ ғұмыр тіледік. Қазақтың әр шаңырағы берекелі болсын, отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз таныш болғай.